Алатау қайырымдылық қорының бастамасымен шахарымыздың спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатында есту қабілетін ашар спортшылар арасында жарыс өтті. Алматының жет ауданынан жиналған спортшылар сайыстың 8 түрінен өзара мықтыны анықтаған. Бүгінгі біздің өткізіп жатқан спартакиадамыздың мақсаты біріншіден жаңағы қоғамның құрылғанына 5 жыл толуына орай және де осы Алматы қаласында тұратын жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандардың басын қосып, енді біздің жылда өтетін біздің өзіміздің салтымыз, жылда тек аудан шеңберінде ғана өтетін осы жолы бүкіл Алматы қаласы бойынша өткізіп отырмыз. 17 жасар Гүлбахар диск лақтыру спортмен 3 жылдан астам уақыт айналысады. Бойжеткеннің арманы паралимпиадалық ойындарға қатысып, еліміздің көк туын желбірету. Не бергенде осы мүгедектер қауымына негізі осындай спорттық түрлер өте керекті, керек қазіргі кезде. Өйткені өмірдің ол сынағы ғой. Сол себепті олар өмірден түңіліп кетпеу үшін осындай жиі осындай спорттық нелер, сосын іс-шаралар көп болып тұрса деймін. Жарыс соңынан барлық қатысушыларға сыйлықтар мен дипломдар табыс етілді. Демалыс күндері Жағажай футболының кубогы Қапшағай қаласында сарапқа салынды. Турнирге футбол ардагерлері, бақ өкілдері мен жасөспірім спортшылар қатысқан. Күннің ыстығына қарамастан барлық командалар жақсы ойын өрнегін көрсетті. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды ардагерлер командасы алса, журналистер екінші орынды қанағат тұтты. Ал үздік үштікті жас футболшылар түйіндеді. Астаналық Барыс хоккей клубы Екатеринбор қаласында өтіп жатқан Каменный цветок турнирін жеңіспен бастады. Андрей Назаровтың командасы алаң иелері автомобилистен басым түсті. Негізгі уақытта ойын бірде-бір есебімен аяқталған. Шайба авторлары Евгений Лапченко мен Роман Савченко. Қосымша уақытта Барыс хоккейшілері жеңісті жолып әкетті. Бүгін жерлестеріміз Лада командасына қарсы ойнайды. Олжас Насхан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.